Қостанайдағы ашық аспан астындағы әскери техника мұражайы қирап жатыр. Атақты «Катюша», танктер және басқа да әскери машиналар бүлінген. 8 жыл ішінде оларды ешқандай қалпына келтіру жұмыстары жүргізілмеген. Экспонаттардың бүгінгі күйі майдан алаңынан жаңа шыққандай. Ұлы Отан соғысы кезінде жауға үрей туғызған әйгілі «Катюша»ның ашық аспан астындағы мұражайдағы бүгінгі сиқы мынау. Қаңқасы майысып салоны желінген. За ней никто не следит. Надо реставрировать, ухаживать, более бережно, трепетно относиться к наследию. Басқа да экспонаттар бөлінген, табандары сынған, техниканың сипаттамалары көрсетілген, тақтайшалар жыртылған. Ал полиция болса, экспонаттарының бөлінуі туралы өтініш түскен жоқ деп отыр. Пандемияға байланысты Жеңіс саябағында патрульдер бағыттарының бір бөлігі қысқартылыпты. Қазіргі уақытта патруль күшейтілді. Жеңіс саябағында патрульдер жүргізіліп күзетке алынды. Бейне бақылау камералары арқылы қарап жатырмыз. 30 күннен астам уақыт ішінде камера бейне жазбаны сақтайды. Орнатуға тырысамыз. Егер бұзақылар табылса, олар әкімшілік жауапкершілікке тартылады. Сондай-ақ, биыл саябақта қосымша камералар орнату жоспарланған. Олар тарихи мұраның сақталуын қадағалауға көмектеседі ме, жоқ па, мұны алдағы уақыт көрсетер. Айдос Ашкенов, Елена Досова, Александр Грабрев, ТДК «Ақыргек» телеарнасы Қостанайдан.